Сәлем достар, бұл видеода қол басы бұлшықеттерін түсіндіремін. Қол басы бұлшықеттері негізінен қол басының алақандық бетінде орналасады. Оған тенор, яғни бас бармақ томпағы бұлшықеттері, гипотенор шынашақ томпағы бұлшықеттері, пальма манус алақан қуысы бұлшықеттері жатады. Бас бармақ томпағы бұлшықеттерінің біріншісі мускулис флексор полицис бревис, бас бармақты бүгетін қысқа бұлшықет, одан кейін бас бармақты әкелетін бұлшықет және бас бармақты әкететін бұлшықет және мускулис аппоненс полицис, бас бармақты қарама-қарсы қоятын бұлшықеттер жатқызылады екен. Олардың басталатын орны ретинакулум флексорум бүккіштердің ұстағышы, яғни міне мынау, және білезік сүйектерінен, яғни бізде білезікте екі қатар болып 8 сүйек орналасқан, сол сүйектерден басталады. Тек қана бас бармақты әкелетін бұлшықеттен басқасы, яғни бас бармақты әкелетін бұлшықет үшінші алақан сүйегінен басталады екен. Ал бекінетін орны бас бармақтың проксималды фалангісіне, яғни бас бармақтың проксималды фалангісі деп отырғанымыз именно мына сүйекке. Яғни бізде фалангілерде проксималды фалангі, дисталды фалангілерді ажыратамыз ғой. Дисталды яғни денеден алыс жатқаны, міне мынау соңғы көрсетіп отырған, ал проксималды денеге жақын жатқан. Яғни аталған бұлшықеттер проксималды фалангіге бекінеді екен. Тек бас бармақты қарама-қарсы қоятын бұлшықеттен басқасы, ол бірінші алақан сүйегіне бекиді екен, яғни фалангіге дейін жетпейді екен. Келесі гипотенор шынашақ томпағы бұлшықеттері, бірінші мускулис абдуктор дигити миними шынашақты әкететін бұлшықет 10-шы цифрамен көрсетілген. Одан кейін мускулис аппоненс дигити миними шынашақты қарама-қарсы қоятын бұлшықет 11-ші цифрада көрсетілген, және 12-мен көрсетілген мускулис флексор бревис дигити миними шынашақтың қысқа бүккіші, және мускулис пальмарис бревис қысқа алақандық бұлшықет. Міне оны жеке суретпен көрсеттім. Енді олардың басталатын орны тура бізде бас бармақтың томпағының бұлшықеттері сияқты ретинакулум флексорум, яғни бүккіштердің ұстағышы және білезік сүйектерінен басталады. Бекінеді шынашақтың проксималды фалангісіне. Яғни жаңа айтқандай, бізде фалангілер бар. Проксималды фалангі, дисталды фалангі және аралық фалангі. Яғни бас бармақтан басқа сүйектерде, қалған 4 сүйекте бізде аралық фалангілер бар. Ал бас бармақта 2 ғана фалангі бар, яғни проксималды мен дисталды ғана. Бұл жерде олардың бекінетін орны проксималды фалангі болып отыр. Тек шынашақты қарама-қарсы қоятын бұлшықетпен қысқа алақандық бұлшықеттен басқасы. Яғни олар 5-ші алақан сүйегіне бекиді екен. Яғни ары қарай мынау саусақ сүйектеріне дейін кетпейді, осы алақан сүйегінде аяқталады екен. Келесі қол басы бұлшықеттері пальма манус алақан қуысы бұлшықеттері. Ол жерде 4 құрт тәрізді бұлшықеттер бар. Яғни 13-ші цифрамен көрсетілген жақшаға алып қойдым. 2-ші және 5-ші алақан сүйектерінің арасында орналасады. 2-ші және 5-ші саусақ сүйектерінің фалангісіне бекиді, фалангілерді бүгуге қатысады. Және сүйек аралық бұлшықеттерді атап өтуіміз қажет. Олар алақандық бетте 3-еу және сыртқы 4-еу. Яғни алақанның сыртқы бетінде, яғни қол басының сыртқы бетінде 4-еу орналасса, ішкі бетінде 3-еу орналасады. Оларды жеке суретте көрсеттім. Яғни 2-ші, 3-ші, 4-ші алақан сүйектері арасында болады да, міне осы бұлшықеттер саусақтарды бір-біріне жақындатады. Ал мынау 4-еу, яғни 1-ші, 2-ші, 3-ші, 4-ші алақан сүйектері арасында болады да, олар саусақтарды алыстататын қызмет атқарады екен. Осымен қол сүйектері жалпы аяқталды. Ал алдағы видеоларда мен аяқ бұлшықеттері, жамбас белдеуі бұлшықеттеріне тоқталатын боламын.